Ресей үкіметі әскери міндет және әскери қызмет туралы заңға өзгерістер енгізді. Енді әскерге шақырылған азамат комиссариатқа өз бетінше бармаса, шетелге шығуға тыйым салынады. Бізбен тікелей байланысқа Мәскеудегі тілшіміз Индира Бегайдар шығып тұр. Индира, құжатта тағы қандай түзетулер бар? Индира? Я Армангул түзетулерге сәйкес әскерге шақырудың жаңа әдісі енгізілді. Енді электронды форматта жеке кабинет арқылы немесе мемлекеттік қызметтер порталы арқылы шақырту келет, оны алып, байланысқа шықпаған, оқымаған, әскери комиссариатқа бармаған адам әскерден жалтарды деп танылады. Келесі шақырту кезінде ол 2 аптаның ішінде әскери комиссариатқа келуге міндетті. Индира, ал хатты оқымай қалса ше? Егер хат келіп тұрып, 20 күннің ішінде әскери комиссариатқа келмесе, онда автомат түрде көлік жүргізу құқығынан айырылады, сонымен қатар жылжымайтын мүлік сатып ала алмайды. Несе рәсімдеуге де шектеу қойылады. Құжатты 2 күннің ішінде мемлекеттік дума мақұлдап, жоғары палата қабылдады. Армангүл. Рахмет, Индира.